Қазақстандағы 1916 жылғы ұлт-азаттық көтеріліс жайлы не білесің? 1916 жылғы ұлт-азаттық көтерілістің себептері қандай? Қазақ зиялылары қандай пікір ұстанды? Сұрақтарға жауап берейік. Қазақстандағы 1916 жылғы ұлт-азаттық көтеріліс жайлы не білесің? 1916 жылы 25 маусымда қазақтарды қорғаныс нысандарын салу мен тыл жұмыстарын алу туралы патша жарлығы шықты. Бұл 1916 жылғы ұлт-азаттық көтерілістің басталуына түрткі болды. Сонымен бірге 1916 жылы 23 тамызда Түркістан генерал-губернаторы Куропаткиннің құпия бұйрығы бойынша бұратаналардан шыққан полицейлер, имамдар, молдалар, есепшілер және ақсүйектер қара жұмыстан босатылды. Бұл хабардан кейін қарапайым халық наразылығы бұрынғыдан да өрши түсті. 1916 жылғы ұлт-азаттық көтерілістің себептері қандай? 1916 жылғы ұлт-азаттық көтерілістің себептері. Қазақстан аумағына орыс шаруалары жаппай қоныс аударды. Қазақтардың құнарлы жерлері тартып алынды. Қазақтардан майданға қажетті ірі көлемде мал мен киіз үйлер алынды. Түтін салығы және басқа да салық түрлері енгізілді. Мұсылмандар құқығына шектеу қойылды. Жергілікті халықтың әдет-ғұрпы мен салт дәстүрлеріне, тілі мен мәдениетіне қысым көрсетілді. Бірінші дүниежүзілік соғыс Қазақстанға үлкен зардабын тигізді. Қазақстан майданды шикізатпен қамтамасыз ететін ірі өңірлердің бірі болды. Жергілікті халықтан соғысқа деп алынатын салық 3-4 есеге көбейді. Бір ғана Жетісудан 34 миллион сом мөлшерінде мал және мал өнімдері алынды. Осының бәрі егістік жерлердің қысқаруы мен ірі қара мал басының азаюына әкеліп соқты. Жұмысшылардың жағдайы да өте ауыр болды. Жұмыс күнінің ұзақтығы 12-14 сағатқа созылып, бір күндік орташа жалақы 20 тиынды құрады. Қазақ зиялылары қандай пікір ұстанды? Қазақ зиялыларының арасында бірлік болмады. Олар екіге бөлініп, революцияшыл радикалды бағыттағылар қарулы күрес жолын қолдаса, ұлттық либералдық бағыттағылар елді аман сақтау үшін патша өкіметімен тіл табысу жолдарын іздеп, күрестің бейбіт саяси әдістерін жақтады. Себебі, ұлттық либералдық бағыттағылар қазақ халқының мұздай қаруланған патша әскеріне төтеп бере алмай, қырғынға ұшырайтынын алдын ала білді.